күтіп тұрғаным сүргеді қарамай ақ, бір қыз кетіп бара жатыр жалаң аяқ. Yeah, yeah. Айқынның осы жалаң аяқ қыз әні қалың көпшіліктің жүрегіне ерекше жол тапты. Әншінің қоржынындағы осы бір әуезді әнді тек қазақтар ғана емес, Қытай елінің тұрғындары да сүйіп тыңдайды екен. Қытай әнді көбіне жақсы тыңдалатын әндер. Жалаң аяқ қыз әнін өте жақсы көреді. Бір досым керек екен деген әнді жақсы көреді. Соңғы 4 айдың ішінде Айқын Қытай еліне 3 рет барып келді. Жай барып қайтқан жоқ. Қазақ өнеріне сусындаған қандастарымыздың құлағының құрышын қандырып қайтты. Кейбір адамдар сұрап отырды, "Неге Қытайға бара бересің?" деп. Ол жаққа жай барып жүрген жоқпын, концерт беруге барып жүрмін. Енді шақырған жерден қалмаймыз. Мен өзім кейінді жинап Қытайға шығып кетпеймін. Сол жақтағы концертті ұйымдастыратын адамдар жағы халық сұрап отқаннан кейін өзім менің жеке шығармашылық кештерімді сол жерде ұйымдастырып жүр. Өздері қолқа салып қоймаған соң аттың басын бұрған әнші қанжығасы, яғни ән қоржыны майланып, көңілі жайланып қайтыпты Қытайдан. Бір досым керек екен деген ән сол Қытай елінен алып келдім. Сол жерде Құлжа қаласының тумасы ағамыз Орнықбай Хамитұлы деген ағамыздың әні екен. Сол Қытайға барып естіп, сол әнді осы жерге келіп жаздырып, өте жақсы қабылданып жатыр. Кез келген концертте болсын, тойда болсын, басқа да бір ұйымдастырылып жатқан шараларда болсын. Сыйға сый, сыраға бал демекші, әдемі әнге жасаған жиендігінің орнын қытайша әнмен толтырып кетіпті. Ұйымдастырушылардан сұрадым, осы Қытай елінде хит болған әндердің ішінде қайсысы маған келеді ау деп сұрадым. Сол кезде маған 3-4 әнді ұсынды. Сол 3-4 әннің ішінде сол Тұңқыға деген әнін өзіме ұнап, сол әнді гитарамен орындап шықтым. Өте жақсы қабылдады. Бірақ үлкен залдың алдында қытайша ән салудан қашпаған Айқын біздің камерадан жүрексіндеме әлде шынында да әннің сөзін ұмытып қалды ма, әйтеуір сабаққа дайындалып келмеген баладай біраз қызараңдады. Енді оны айтпақ қойын, есімде жоқ, ол текстке қарап айтам да, ол қытай тілі өте қиын тіл, оны десте қалмады. Текстке қарап тұрып айтпасаң бұлай қиын. Жарайды, бір жолға біз кешірерміз, бірақ қырағы көзді көрерменнің сынынан сақ болғайсыз.